Барыңызға сәлем, менің сүйікті көрермендерім. Бүгін сіздерге әр құрамы 12 қасықтан тұратын, жұмсақ болып шығатын итальяндық пирогтың рецептісін ұсынамын. Бұл пирог тоңазытқыштағы әрбір ханшайымның үйінде бар жаңа заттардан жасалады. Жұмсақ, нәзік, сондай керемет болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер дегім келеді. Және де видеоны соңына дейін қараңыздар. Ыдысқа 3 жұмыртқаны саламыз, оның үстіне 12 қасық қант саламыз. Миксермен жақсылап араластырамыз, аппақ болып көпіруі керек. Егер миксер болмаса, онда венчикпен араластырсаңыздар болады. Венчикпен араластыратын болсаңыздар, кішкене ұзақтау, шамамен 5 минуттай араластырасыздар. Оның үстіне 12 қасық күнбағыс майын саламыз. Тағы да жақсылап миксермен немесе венчикпен араластырамыз. Енді 12 қасық сүт құямыз. Сүттің температурасы маңызды емес. Салқын да жылы сүтті сала беруге болады. Тағы да жақсылап араластырамыз. Араластырған соң 12 қасық ұн саламыз. Оны електен өткізіп салғандарыңыз жақсы. Сол кезде біздің пирогымыз биік болып көтеріледі. Кейін оны да миксермен немесе венчикпен араластырып шығамыз. Біздің қамырымыз дайын. Қамырды 20 немесе 22 сантиметрлік формада пісіретін боламыз. 180 градуста 30-40 минуттай пісіреміз. Ол сіздің пештеріңізге байланысты. Кішкене қызара бастаған кезде, және де 30 минут өткен соң, ағаш таяқшамен тексеріп көріңіздер. Егер ағаш таяқша құрғақ болып шықса, онда біздің пирогымыз пісті деген сөз. Қызып тұрған пешке салыңыздар, сол кезде пирогымыз тез көтеріледі. Пирог пештен шыққан соң, кішкене суытып аламыз. Суыған соң барып, оны кесуге болады. Мен осылай бірнеше бөліктерге бөліп кесемін. Тіпті сіз бұл жаңа пирогты бисквит ретінде қолдансаңыздар да болады. Екіге бөліп, ортасына крем жағуға болады. Крем міндетті емес, сол себептен де осылай бірнеше бөліктерге, кубиктерге бөліп, үстіне сгущенка, немесе крем болса крем жағып, солай жей беруге болады. Кремсіз де жеуге болады. Бұл кремсіз де өте тәтті пирог сондай. Жасап көріңіздер, осындай жұп-жұмсақ болып шығады. Керемет дәмді, маған ұнады, сіздерге де ұнайтына сенімдімін. Және де ең оңай жаңағы ингредиенттерден жасалады. Өте оңай рецепт деп ойлаймын. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, міндетті түрде лайк қойып, комментарий жазып қойыңыздар, және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Инстаграм каналыма да тіркеліп қойыңыздар, Гүлжанат Нұрушева деп аталады инстаграм каналым, жоғарға жазып қоямын. Барыңызға сәттілік, видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп-көп рахмет.